Өткен сенбі күні атышулы физика пәнінің мұғалімі Юрий Пак бостандыққа шықты. Абай аудандық сотының ақпаратына сүйенсек, орталық әмебап дүкеніне жарылғыш зат қойылды деп, жалған ақпарат таратқан Юрий Пак өзінің кінәсін мойындаған. Сотталушы өтелмеген мерзім үшін 170 000 теңге көлемінде айыппұл төлейтін болды. Бостандыққа шыққан физика пәнінің мұғалімін жұбайымен оқушылары қарсы алды. Юрий Пактың жақындарының қуанышында шек жоқ. Еске сала кетсек, Юрий Пак орталық әмбебап дүкенінде жарылғыш зат қойылғандығы туралы жалған хабар бергендігі үшін бас бостандығынан айырылған болатын. Сот айыпталушыны Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 273-ші бабы бойынша 2 жылға бас бостандығынан айырды. Юрий Пак соңғы сот отырысында кінәсін мойындап, сот төрағасынан кінәсін жеңілдетуді сұраған болатын. Сотталушының өтінішін қабыл алған судья қалған мерзім үшін 170 000 теңге көлемінде айыппұл төлеп бостандыққа шығуына рұқсат етті. То, что со мной произошло, я хочу сказать вам спасибо. И хочу сказать, что я рад, что я вижу, что вот люди настолько в вашем лице, общество, оно настолько разобравшись, ну, поддерживает и становится одной силой, или как сказать, одной стеной за тех людей, кому ну, не так просто. Большое всем спасибо. 2 жыл бойы кінәсін мойындамаған ұстаз есебі жоқ сот отырыстарының соңында бар кінәсін мойындап бостандыққа шықты. Осыған дейін 5 сараптамалық талдау жүргізілген болатын. 5-еуі де қоңырау шалушы мен физика пәнінің дауысы бір екендігін анықтаған. Айжан Ералықызы, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.